Сәлем, мен Светлана Галендова. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – жеңіл атлеттердің жүгіру жаттығулары. Сонымен бастайық. Бірінші жаттығу – бұл жамбастың жоғарғы, яғни жамбастың жоғары көтерілуі. Мұнда маңызды нәрсе, мұнда сіздің жамбастың 90 градус екендігіне аса назар аударылады. Көтерілген және ең бастысы аяқтың орналасуы. Қазір менің не туралы айтып тұрғанымды түсінесіздер. Біз бұл жаттығудың ерекшелігін неде екенінен бастаймыз, өйткені сіз менің қолдарымның қалай жұмыс дегенін байқадыңыз. Қолдар перпендикуляр жұмыс жасау керек, 90 градус бұрыш болуы керек. Қолымызды алып тастағанда қол бүкселерімізге тиіп тұру керек, яғни шамамен мына жерде қашықтық. Ешқандай жағдайда біз түзу қолымызды тартып алмаймыз. Бұл қателіктердің бірі. Қымбатты достар, біз келесі жаттығуды бастаймыз. Келесі жаттығу буратино деп аталады. Ерекшелігі неде? Мұнда біз аяғымызды түзу ұстауымыз керек, яғни тізелеріміз бүгілмейді. Біздің аяғымыз үнемі осы жағдайда жұмыс істейді, яғни қозғалмалы қозғалыс сияқты. Біздің міндетіміз жерді, жолымызды жыртып, итеріс жасау, яғни итеріп өтеді. Аяқтың бұл қозғалысы өте маңызды. Назар аударыңыздар, мен бастаймын. Сонымен сіздер жасай алдыңыздар деп үміттенемін. Келесі жаттығу секіру, қадаммен секіру деп аталады. Бұл өте күрделі және техникалық жаттығу, бірақ егер сіз оған үйреніп алсаңыз, онда сіз өте керемет екенін түсінесіз және болашақта сапалы және жақсы жүгіруді қамтамасыз етесіз. Мен алдымен көрсетемін, содан кейін түсіндіремін. Қараңыздар. Бұл жаттығудың ерекшелігі неде? Мен айтқанымдай, мұнда сіз тек жоғары жамбаспен және 90 градус бұрыштан асып кетпеуіңіз керек. Сонымен қатар жақсы итеруді қадағалаңыз. Артқы аяғыңыз әрдайым түзу болу керек, ал итеруді аяқпен жүргізесіз. Ең бастысы дәйектілік сақталғаны дұрыс. Я, бұл ырғақ. 1, 2, 3, 4. Ол бұғы жүгірісі деп те аталадым. Сонымен келесі жаттығуға көшейік. Бұл жаттығу доңғалақ деп те аталадым. Бұл жоғары жамбаспен байланысты, бірақ бір ерекшелігі бар. Мен бұл жаттығуды әзірше тұрған кезде көрсетемін. Міне, мен жоғары жамбасты жасап жатырмын. Сол уақытта аяғымды қозғалмалы аяқпен жабамын. Мен жолмен өтемін, тірелу нүктесімен өтемін, тура аяғыммен өстіп өтемін. Тағы да жамбас иілгенін қараңыз, жай ғана өтіңіз. Мұның бәрін біз тек қимылмен жасаймыз. Бір шама қиын жаттығулар жасаңыз, бірақ егер сіз жаттығуды игерсеңіз, мен сіздерге көрсеткен қадаммен жоғары сан және секіру, бұл жаттығу сізге оңайырек болады, сондықтан кеттік. Қымбатты достар, барлық осы жаттығулардың ішіндегі ең бастысы қолдарыңызға назар аудару. Қолдар ешқашанда мұндай болмау керек, немесе былай болмау керек, қалай болса солай болмау керек. Біз әрқашан біздің денеміздің былай-былай бұрылмайтындығына көз жеткіземіз, оны мүмкіндігінше түзу ұстаймыз. Келесі жаттығуымыз бұл жоғары сан. Бірақ мұнда үйлесімділік пен ырғақ сияқты сәт өте маңызды. Енді сіз менің не жасайтынымды көрген кезде түсінесіз. Бұл жерде айтқанымдай ырғақ маңызды және тағы бір нәрсе бар, егер мұқият болып назар аударған болсаңыздар. Міне қараңыздар. Мен жоғары жамбасты жасаймын, жамбасымды көтеремін және тез қоюға, аяқты тез қоюға, тез қоюға аса назар аударамын. Яғни ол төмен, төмен, төмен. Міне, мен еңсеріп, тез, тез қоямын.
яғни осыған байланысты мен өзіме жылдамдық қосамын. Болашақта қашықтыққа баратын жылдамдық бұл өте маңызды. Сонымен, достар, сіздің келесі міндетіңіз осы жаттығулардың барлығын қайталау болады. Әсіресе, мен көрсеткен жүгіру жолдарымен дәл соны жасайтын сәттерге назар аударыңыздар. Яғни, жан басты алып тастау, аяқты қою, тез орнату, мұның бәрі өте маңызды. Сіздермен болған Светлана, көріскенше.